2019 жылдың 9-16 қарашасы күндер аралығында жастар жылы аясында Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде халықаралық студенттер күніне орай Students Autumn 2019 атты студенттік апталық болып өтті. Қызығы мен шыжығы мол, сол бір 4 жыл қалай әдемі де әсерлі әңгіменің арқауы болып, көрігін қыздырғаны қат. Сәні мен салтанаты, мәні мен мағынасы мол өмірдің кейіпкерлері студенттердің әр күні мерекеде өтсе де, күнтізбеде белгіленген өзіндік мейрамдары да бар. Айтулы шара университет ішілік пейнстрик пинбол жарысынан бастау алып, жас ақындар мүшайрасы, хуизилы кигай интеллектуалды жарысы, мен және менің үйім жатақхана аралық жарыс, әзіл фест институт аралық КВН ойындарынан жарыс, ретро пати ин аутум кеші, жатақхана аралық спорттық жарыс, екі жұлдыз институт аралық өнер байқауы, жан жылуы қайырымдылық кеші, Battle Time киберспорттан институт аралық жарыстары ұйымдастырылып, студенттер команда аралық және институт аралық бәйгелерде бақ сынасты. Бір аптаға жалғасқан шараның мақсаты – студенттердің белсенділігін арттыру, бос уақыттарын тиімді өткізу, студенті өмірді қызықты ете отырып, білім алушыларды ұйымшылдыққа, тапқырлыққа, шапшандылыққа, бәсекелестікке, алғырлыққа, өнер мен спортты сүюге, ең бастысы патриоттыққа тәрбиелеу болды. Апталық мерекелік шара 16 қараша күнгі институт аралық күз ханзадасы мен ханшайымы 2019 байқаумен аяқталды. Студенттік апталық қорытындысы бойынша барлық жарыстар мен сайыстарға қатысқан командалар, институттар марапатталды. Пейнстрек пинбол жарысы бойынша 3-ші орынды педагогика және психология институты иеленсе, 2-ші орынға Сорбонна Қазақстан институты. Ал жүлделі 1-ші орынға 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар оза шапқан өнер, мәдениет және спорт институты ие болды. Жас ақындар мүшайрасында ақындық өнермен ерекшеленген Нұрлыбек Бағытұлы 3-ші орынға, Айып Айдар 2-ші орынға, Нұрданбек Жасар 1-ші орынға ие болды. Сонымен қатар, институт аралық әзілфест ойындары да өте жоғары деңгейде өтті. Жиналған қауымды өткір әзілдермен тәнті еткен өнер, мәдениет және спорт институтының командасы 3-ші орынға ие болса, педагогика және психология институтының сенсация КВН командасы 2-ші орында бой көрсетті. Ал шетелдік азаматтарға арналған дайындық факультетінің студенттері 1-ші орынға ие болып, командалар марапатталды. Тағы бір ауқымды шаралардың бірі студенттер мен білім алушылар арасында өткен екі жұлдыз өнер байқауы болды. Байқауға әр институттан жасақталған өнерлі дуэттер қатысып, ән айтып, би билеп, сахналық қойылымдармен таң қалдырды. Әділ қазылардың шешімі бойынша Сорбонна Қазақстан институтының қатысушылары Алпысбаев Қуаныш пен Құдайберген Таңшолпан 3-ші орын иегерлері атанса, филология және көптілді білім беру институтының жұбы Омар Мұхамеджан мен Баяманова Гүлден 2-ші орынға ие болды. Ал ең жоғары ұпаймен топты жарып шыққан өнер, мәдениет және спорт институтының жұбы Шораева Балжан мен Хаменко Олеся 1-ші орынды иеленіп марапатталды. Жатақханааралық спорттық жарыстарының жеңімпаздары атанған 1-ші орын иегері нөмір 2-ші жатақхана, 2-ші орын иегерлері нөмір 1-ші жатақхана және 3-ші орын иегерлері нөмір 8-ші жатақхана студенттері марапатталды. Сонымен қатар, ретро-пати кешінде ерекше киім үлгісімен ерекшеленген Қалибек Оңалар ең үздік киім үлгісі номинациясымен және үздік студенттік өзін-өзі басқару ұйымы жарысы бойынша жыл көлемінде үздік жұмыс атқарған Жаратылыстану және география институты марапатталды. Ал Хуизы Лаки Гай интеллектуалды жарысында алғырлығымен ерекшеленген Кассиопея тобы және студенттік Айбын әскери жарысының үздік шыққан тарих және құқық институтының командасы жеңімпаз атанып, барлық апталық жеңімпаздары университет ректорының арнайы дипломдармен және ақшалай сыйақымен марапатталды. Халықаралық студенттер мерекесіне орайластырылған бұл шараға университеттің барлық студенттері атсалысып, жоғары деңгейде ұйымдастырылуына өз септіктерін тигізді.